Пенсионер сырым газы белән огыланган Шинчылар проспектындағы 43-нче йортында янгын чыккан. Бигиш аэропорты үз эшен туктатты. Аның территориясендә шикле сумка табылды. Уйна курай, тынма курай. Миңа курай бик ошый. Без бик күп концертларда катнашабыз. 11-нче мәктәп укучылары милли уен коралында уйнау серләренә төшенә. Яңалықлар қызметі өз үшін дәуам етті. Студияда мен Альбина Вәлиева. Исәнмісіз. Шинчылар проспектындағы 43-нче йортында кеше ғұмыры өзілген 61 яшлік ират сырым газы белән ағуланған. Янғын түнгі сағат 2-де шыққан. Тыл қалған хатын қызың сөзлеріне қарағанды, әлігі фожиғаде оның ұлы ғайыплен. Не үшін біздің түшірі түркімі білішіп қайтты? Вот, сыночек мой, родной. Первым класс. Лидия Воронина ғойлі альбомларын қорый-қорый болған оқиғаға ұшан мүші отыра. Аның ирі өз фатырында сүрім ғазы білі ағылана. Мұңа қадар ұлы әтісі білен сөзге келген бұла. В 3 часа, вот где-то минут 23-го, оделся, все обулся, взял молоток, пришел ко мне туда, в спальню и говорит, я его сейчас урою. Я выскочил, я говорю, ты чего? И он это, молоток в дверь кинул вот сюда, вот и убежал, и все. Мы тут с ним мечемся, милицией, скорую. Думаю, давай отправлять будем на студенчик. Я его только вот 10 сентября привезла. Он мне каждый год по два раз лежит. Он вообще в последнее время агрессивный стал. Янгын ғымым коридорда улы ішке кеткеннен сын шыға. Янгын сүндірушілерінің фикірі мәрхумны яндырып өтіргенлер. Хужабике де шул хоқта сөйлей. Ошықланғанча 25 яшлік Алексей Воронин психоневрологик диспансерда есепте отырған. Көптен түгіляны хостаханеден шығарғанлар. Мы слышали, он тут провода вот так обрезал провода, сразу выключился телевизор у нас. Потом свет выключился. Ғымым коридор тоқта білен тұшыланған бұла. Барсы дай минут ішінде яны бітем. Мужчина был обнаружен на кухне. Сами квартиры от огня не пострадали, выгорел только тамбур. В квартирах было сильное задымление. Агафья Сергеева оқиғаның шоқыты. Аның фекеренше зиян көрушілер көбірек болырға мүмкін еді. Смотрю, здесь вот машина стоит пожарная, вот на углу. Потому что пожарная машина не могла проехать сюда. Вот так же в два ряда стояли машины. Машина широкая, большая, она сюда не могла проехать. Долго стояла? Ну, пока не потушили. Эти шланги, как уж они, шланги или называются у них, они протянули, хорошо, вот они у них были длинные. Хватило, чтобы пожар потушить. А если бы у них шланги были короткие... Түп ғайыпленушіні бүгін қолға алғаннар. Қорарны ісі мақсус комиссия қабыл етешек. Қазір пенсионер Лидия Воронина мадди ердемге мұқташ. Ердем итерге тілегеннер 077 телефоны бойынша мұражағат ете алам. Купила дверь за 8 тысяч. Два года ведь я платила. А теперь я ее за 3 не могу купить, если я 6 получу. Что теперь делать-то? Помогите, пожалуйста. Рошни Сибатова, Айгуль Яблонская, Евгений Лызаев, НТРИО Лықлары. Дәуам етебіз бүгін түлі бігіш аэропорты өз ішін тұқтатты. Шәхәр студентлары күрек, тұрма, хамсібіркілер тұтып жиыштыру өмәсіне шықты. Халықлар достылығы ерті өз ішіклерін мәктеп ұқышылары үшін ашты. Күн дәуамда бұған әлігі хам башқа оқиғаларға қысқайша күзетті одағы материалды. Бигиш аэропорты өз ішін тоқтатты. Қозанферс интернет басмасы хабар еткенше, бүгін түнде оның территориясында шекле сумка табылды. Оқиға орынына ғадаттан тышқалар білен шығырланушы қызметкерлер келіп жетті. Нәтижеде сумканың зиянсыз болуы ашықланды. Хазіргі уақытта аэропорт штат режимында ішлей. Крек, тұрма, хамсібіркілер тұтып жиыштыру өмәсіне шықтылар. Түбенкама химия технология институты студентлары шәһәр паркы территориясын тәртипке кетірділер. Шулай кешілер холық орасында социаль сұраштыру өткерділер. Текшіру көрсеткен ше түбенкамалар шәһәр паркын чиста хам түзіклендірілген келеш көрірге тілейм. Шәһәр милли мәдәни бірлешмәләре һәм аларның ғұрыф-ғәдәтләре белән һәр кеше таныша ала. Халыклар дуслыгы йорты үз ишекләрен түбәнкамалар һәм шәһәр кунаклары өчен ачты. Үзәк белгечләре алар өчен кызыклы экскурсия программалары тәкъдим итә. Бүген монда беренче төркем мәктәп укучылары булып китте. Аларга башкорт тирмәсен, украин халкының көнкүреш жиһазларын һәм керәшеннәренең милли костюмнарын күрсәттеләр.
Шәһәрдә яңғыр суларын оғызу каналларында, яғни ливневкаларға махсус рәшәткә урнаштырылған. Бұл эш Гайнулин урамында тулысынша тәмамланған. Тынышлық урамында урнашқан яңа Эссен сәүдә үзәге районында шулай ук 2 рәшәткә қойылды. Ғөмүмән алғанда шәһәр буенча 22 ливневка тәртипкә китерелде. Планда тағын 2 рәшәткә урнаштыру. Дүрт аяқлы дуслар өзіне хужа әзілі студентлар урамындағы 8-ші бұйыртында Песей Хаманның 5 баласы еші. Нәне жан иелеріне бары тек 2 ой, олар бик актив, матур, емшақ һәм иркен. Мұндайлар бәхет кетіреді әлігі ерті ешевші Нойля Гамирулина. Хаттың қыз песейлеріні күнсен ошата. Оларға хужа бұлырға тілесегіз, біздің редакцияға 077 телефоны бойынша шолтыратығыз. Түбәнкамда қурай дәрісләрі дәуам ете. Хәзер 4-5 яшлік сабыйлар сәхнәгә шығып көйләр уйный. Ә мәктәп оқушылары қатлаулы көйләр белән тамашашы қоршына чыга. Татар халық музыка құралы шактый файдалы. Біріншіден аның ярдәм белән бала сәнгән дөньясына якыная. Милли көйләр белән таныша. Икенчедән тын йыллары ачыла үпкә ауруларына профилактика, аннары бармак артикуляциясе дә яхшы эшли башлый. Безнең хәбәрчебез Рөстәм Мөхәммәтҗанов қурай дәресендә булып кайтты. Он бірінші мектепте хазыр қурай дәрісі бара. Еш музыкантлар милли ойын құралында ойнау сырларына түшіне. Жетекшілері Ирек Габдуллин, ир ат 1970-ші елдан берілі қурай білен шығарлене. Хазыр пенсияда болса да, балаларыны музыка құралында ойнарға үйретірге тілегі күшілі. Сәхәр бойынша құрайшылар, құрайшыларыны мектеплерге, құрайларыны мектеплерге кірту кетті бір 12 елілік. Мына шул сордан тағылынды мектеплерде ішіліп, оларға құрай сырларына, ойнау сырларына түшіндіріп, нәрсе де болса ойнарға үйретіп, татар күйлеріне ярату, махаббат ояту енді оларға мақсат шул. Құрай әби бабайлардан қалған ойын құралы, табиғатының өзінен алынған, әлбәттә милли ойын құралында ойнарға зор ұсталық керек. Түп қағида сулыш белән бармақларына бір темпта қолдану, шулай ук ул сәламәтлік үшін бик тә файдалы. Күрәсең, шуңа оқушылар ойын құралында яратып ойнай. Миңа құрай бик ошай. Біз бик көп концертларда қатнашабыз. Миңа 10 яш. Мен құрайда 4 ел ойным. Миңа бик ошай. Құрайға келгенде, оның көп кіне түрлері бар. Оларның арасында күпше, ағаш, қазан хан башқалар. Құрай татар милли музыка құралы. Татарларда ол әлегеліктен келген. Қазіргі уақытта менің қолда классик құрай. Ирек Габдуллин әлігі түркім білен көп кіне оңыштарға да ереше. Мисал үшін Мамады шәхәрінде ұзған Нұқырат дұлқынлары фестивалінде алар бірінші орын, шауылда үшінші орын яулап қайталар. Шәхәр көлемінде де 11-ші мектеп құрайшылары яқшы нәтижелерге ереше. Рөстәм Мөхәммәтҗанов, Ренат Харасов, НТР яңалықлары. Бүгінге мен ашылар, барыңызға да оңыштар тілеп, мен Альбина Вәлиева сіздің білен сау болашам, ертларыз емен, еларыз қайырлы болсын. Татарстан синоптиклар фаразлауынша иртәге 16 октябрь көне Түбәнкамда бұлтлы һава, яңгыр яу көтелә. Көндіз температура 2-5 төнлә 1 градусқа қадар жылы болашақ. Атмосфера басымы төркемеш бағанасының 746 миллиметрін тәшкил итә. Һаваның шаштырма шыдымлығы 95%. Жел төньяк-көншығыштан секундына 5 метр тезлікте.